Өмірде ана махаббатынан күшті ештеңе жоқ. Бірақ кейде оның өзі төзім сынағынан өтуіне тура келетін кездер болады. Бала өскен сайын, оның басындағы қиындық та ұлғаят демей ме? Мам, тұзда пережеріңш. Бүгін Рүстем Дамирович, сенің үстіңнен тағы да шағымданды. Не дейді? Сен форсункалардың шот фактураларын әлі жібермегенсің. Жіберемін. Өткен аптадағы документацияны әлі реттемегенсің. Реттеймін, мам. Анау накладнойларды дер кезінде форм етпеген, біреудің кесірінен таможняда тұрған запчастарды айтқымда келмейді. Окей, мам, түсіндім. Дәл қазір жұмыс туралы айтпақ қояйықшы. Итак, мынау сіздердің темір төсектеріңіз мен мына жерімде тұр. Қызым, ол темір төсектер біздің отбасылық бизнесіміз. Неге түсінбейсің сен? Ол сенің болашағың, ол сенің карьераң. Мам, мүмкін маған бұндай болашақ қажет емес шығар. Мен мынау папа екеуіңіз сияқты жұмыста түнеп жүргім келмейді. Қызым, бәрі сенің үшін. Кетсінші барлығы. Үйде болған кезде бір нормальный тамақта жегізбейсіздер ғой. Сен қалай-қалай сөйлейсің, а? Қызым! Жанерке! Мен артық айтып қойып, маш есікті сөйлесейік. Сенің жұмыстарыңыз жеңдетіп берем. Жарайды, онда өзің біл. Саған жарты сағат уақыт берем. Ашуыңды баста шық. Тамағыңды столға қалдырып кетем. Қызым! Бөлмесіне шықпай отырғанда жарты сағат болды. Қыз емес бұл бәле болған шығар. Қызым, бұл менмін. Кіруге бола ма? Есікті бұзбашы. Жанерке? Қызым? Жанерке, қайдасың? Сәлем, жақсы. Достарыммен тауға демалыс күндері барайын деп жатқаным. Керемет. Маған да тауға барған ұнайды. Айтайын деген, Нұрай. Қазір кешір. Алло. Сәлем, құрбым. Жақсы. Субота күні ме? Жоқ, өткендегі бір жігіт шақырып қойып еді. Я бос емеспін. Бетімнен сезім. Бірден айтайын деп пе? Иә, бүгінге ештеңе жоспарламашы деп айтайын деген мамама жаңадан клиент келіп еді. Соған сенің көмегің қажет болып қалар. Жақсы. Рахмет. Білесіз бе, бір апта бұрын мен қызым жоғалып кеттім. Маған қандай да бір информация керек. Ақшаңызды аямайым. Қызым үшін бәрін жасайым. Қолыңызда келіңіз.
Екі қолыңызды. Мына ыдыстың үстін ұстаңыз ба, осылай. Дәл осылай. Қарақ үйін қызыңызбен ұрысып қалып бедіңіз? Жоқ. Просто мен оған конструктивті кеңес бергім келген. Алтынай сол күні кешкісін Жанеркемен шынында да ұрысып қалған мойындайды. Сен қалай-қалай сөйлейсің, а? Қызым! Бойжеткен анасының сөзін тыңдағысы келмей, бөлмесінің есігін жауып алыпты. Жанерке? Қорқып кеткен Алтынай күйеуіне есікті бұзып ашқызады. Бөлмеге кірген әйел қызының жақын маңда екенін сезіп, оның дауысын естейді. Білесіпе, ол менің жанымда жүрді. Мен оны сездім. Ол менің көзіме көрінді. Бірақ мен ұндай нәрселерге сенбейтін едім. Барлық жағдай қызым туралы болғаннан кейін. Азғантайда болса, зацепка болса деп едім. Ұтыс-тұстаңыз. Бұлай мұқтап ұстаңыз. Мінке. Қызыңызды өлілердің қатарынан көріп тұрған жоқпын. Ой, Құдайға шүкір. Алтынай, шындықты бетке айтайын. Қызыңыз тірілердің қатарында да жоқ. Мынау жөнімен Жанеркенің бөлмесі. Осы жерде болды ғой. Мен суретке түсіріп алсам, иә? Иә, түсіріп алыңыз. Мамам түсір деп еді. Айдын Зәкераның өтініші бойынша жоғалып кеткен қыздың бөлмесін қарап шығады. Бірақ ол жерден күдікті ештеңе таппайды. Есесіне Жанеркенің әкесі Баймұратпен сөйлеседі. Жұмыстарын істеймін ғой. Түсінікті. Біз оны қаншайындай көреміз. Шынымды айтсам, алтын екеуміз көптен бері бөтен адамдар сияқты өмір сүріп келеміз. Бізді байланыстыратын тек Жанерке ғана. Біз оған бар жақсыны беруге тырыстық. Енді бизнесімізде де мұраға қалдырсақ па деп армандап жүрміз. Түсінікті. Баймұрат аға, кешіріңіз ал, сіздің әйеліңіз қандай дәрілерді ішеді? Түсінесіз бе, просто кейбір препараттардың побочный эффекттері бар. Ол адамның санасын өзгертеді. Галлюцинация шақыра ма? Иә, дәл солай. Жоқ, мүмкін емес. Неге? Өйткені қызым менімді көзімі көрінген. Жанерке? Баймұрат Зәкераға бірнеше күн бұрын таңертеңгісін айна алдында қырынып тұрып, кенет арт жағында тұрған қызын көргенін айтып береді. Егімді қатты кесіп алғаным соншалық тік тұруыма тура келді. Дәрігер маған жолыңыз болды деді. Кесілген жердің қасында қалың бар еді. Задын соны алып тастады дер кезінде. Қызым оған осылайша көмектесті. Зәкер Айдынға Алтынайдың үйінен үш жерден су құйып алып келдейді. Егер Жанерке өзі жоғалғаннан кейін шынымен келіп кеткен болса, Зәкера жаңа энергетиканы сезу керек. Я-я, Баймұрат аға, қазір мен болып қалдым.
Нұрай бірнеше сағат бойы Жанеркенің ең жақын құрбысы Дәмелімен сөйлесуге талпынады. Бірақ Дәмелі қоңырауды басып тастай береді. Алло, Дәмелі, сәлеметсіз бе? Менің есімім Нұрай. Уф, наконец-то телефонды алдыңыз ау. Мен сізбен құрбың жайында... Менің уақытым жоқ. Жігітім реанимация жатыр. Сау болыңыз. Дәмелінің дөрекі жауабынан кейін Нұрай не істерін білмей отырып қалады. Сол кезде басына күтпеген жерден керемет идея келеді. Қалайсың, мам? Жақсы. Мен үйін түгелде қарап шықтым. Терезесі бүтін бәрі таза. Полицияда жігіттермен де сөйлестім. Олар ештеңе таппапты. А, айтпақшы, мына сізге керек суды алып келдім. Мінекей. Жақсы. Шынымен де ешқандай күдікті іштеңі жоқ па? Ну енді Жанерке мен де көрдім ғой. Бірақ оттегі жетіспегеннен тауға шыққан адамдардың көзіне қара геологтар көрінеді ғой. Мүмкін осы жағдайда да сондай болған шығар. Мен әлгі жігіттерден вентиляцияда ақау бар жоғын тексеруді сұрадым. Жақсы болған. Жарайсың, балам. Айтпақша, бұл істі Суботаға дейін аяқтайтын шығармыз, е? Сол күні Нұрай свиданияға барады. Енді оның жеке өміріне кедергі келтірмеуіміз керек қой. Е, Құдай қаласа, сен бүге бітіп қалатын шығармыз. Үз ескі Жанерке үйіне келмеген мұна ер адам. Бұл кім? Нұрай Дәмелінің жігіті жатқан аурухананы іздеп тауып алады. Сол жерде ол қайғыдан қан жұтқан Дәмеліні көреді. Реанимацияда жақындарымыздың бірі жатыр ма? Онда не шаруаңыз бар? Мен сізді қолдайын деп келіп едім. Қалай қиналғаныңызды түсініп отырмын. Сіз ештеңеге түсінбейсіз. Мен әлі жерге бір жұма болды кіргізбей жатыр. Ол әлі есін жиған жоқ. Врачтар оның мына құрып кеткір аварияның кесірінен өмір бақи калека болып қалады деп. Авария өміріңнің астан кетерін шығарады. Қалай қиналып отырғаныңызды түсініп тұрмын. Менің де ата-анам авариядан қайтыс болған. Врачтар жігітіңізге көмектеседі. Жара дегенде ол демде жазылып кететін дүние. Тіпті жоғалып кеткен құрбыңызды табылады. Оны қайдан білесіз? Мен Жанеркенің анасына көмектесіп жүрмін. Сіз де оған көмектесе аласыз. Мен қалай көмектесем? Соңғы кездері не айтқаныңызды есіңізге түсіріңізші. Дәмелі құрбысы жоғалмастан бір апта бұрын екеуінің дүкен араламақ болған кезін есіне түсіреді. Ол кезде Жанеркенің жұмысынан бір ер адам шығыпты. Иә, сұлу қыз, мен уақытын көңілді өткізгің келмей ме? Жоқ. Е, өзің шекесің. Кетші. Ә,
Кешірші, қағаздар мен қазір қалдым. Бір нәрсе болып қалды ма? Ана қара костюмдегі азабоченный жігіт кім? Рустам ғой, біздің партнерміз. Тупой подкаттармен шаршат жібереді. Не, саған да тиісіп жатыр ма? Ой, құрсыншы. Одан да жүрсе, алдындағы сыйлықтарымды көрсетейін алған. Кеттік. Закира Айдыннан Жанеркенің әке-шешесінен олардың бизнес-партнеры жайында сұрауды өтінді. Олардың жауабына Айдын қатты ашуланды. Сонда қызыңыздың жұмысында тесіп жүрген байқамадым дейсіз бе? Түсініңізші. Біздің компанияны ұстап тұрған Рустамдың ақшасы. Біз оның қазір түрмеге қаматсақ, біз де құрыйымыз ғой. Міне, қараңыз. Мына видео осы жерден бірнеше квартал жерде орналасқан банктың камерасына түсірілген. Дәл Жанерке жоғалған күні түсірілген мынау. Артта отырған қыз. Жанерке ме? Оны білмедім. Сол болуы да мүмкін. Өкінішке орай мына видеоның качествосын жақсартылмадық. Жоқ, қараңызшы енді. Мына сіздің кесіріңізден қызыңыз ана маньяк извращенецтің қолына түскенін түсінесіз бе? Түсінем. Мен қазір ана Рүстемге шыға алмай отырмын. Ол не үйінде жоқ, телефонын алмайды, жұмыста жоқ. Оны қайдан тапсақ болады? Оның екінші квартирасы бар. Ол жайлы ешкім білмейді. Мен оны адресін бір құжаттардан көріп қалдым. Сол адрес қазір есіңізде ме? Иә. Онда сол жаққа барайық, жүріңіз. Жүріңіз. Алтынайдың қызы Жанерке есігі жабық бөлмеден жоғалып кетеді. Полиция оны таппайды. Ал ата-анасы қызының жақын маңда екенін сезеді. Қызы олардан көмек сұрайды. Жанеркеге шын мәнінде не болды? Оған қызға көз салған бизнес серіктесі Рустамның қатысы бар ма? Оның көлігінде байқалған тұтқын қыз кім? Бұл мистикалық оқиға қандай отбасылық құпияны жасырып отыр? Сіз лифтмен көтеріле беріңіз, мен жаяу барайын. Жанерке. Отырыңызшы. Қозғалмаңыз, полиция! Жүр! Бұны не, Баймұрат? Бұл менің қызым емес. Так, Рустам, бұны не? Мен мұндайға келіскен жоқпын. Бұны сен Дубайының жоқтырайын өтіріп екен білесін бе? Білем. Тоқтаңыз, сонда сіз мұнда жұмыс деп жүрсіз бе? Жоқ, білем, демалып отырмын. Ал мына жігіттер кімдер? Жанерке қайда? Мен қайдан білейін? Бұл не бес бірдеу? Жанерке жоғалған түні сіздің машинаңызды оның үйінің жанынан көрген. Ал артқы сиденьеде да қол аяқ байланған қыз болған. Ол нағыз ғой. Налар мен заложницасы сияқты ұстап машинада қате кетті. Бұл өз ойымыздың бір бөлігі. Мынаған мен алдын ала төлеп қойғанмын. Менің құпиям туралы біреуге айтатын болсаң, келесі кварталдың кредитін ұмыт. Түсіндің бе? Түсіндім. Жанеркеге бір-екі комплимент айтқаным рас, бірақ тиісу ойымда да болмапты. Әке-шешесіне болай емес, ол кісілер менің қалтама өте тәуелді. Бірақ ол қыздың мен жігіті бар. Екеуі ылғи офистің алдында құшақтасып тұрады. Алиментермен ешкім байланысқысы келмейді. Түсінесіз ғой. Жанеркенің жігіті бар дегенге ата-анасы таң қалады. Дәмел де бастапқыда оны жоққа шығарады. Бірақ Нұрай одан жоғалып кеткен қыздың құпиясын бәрібір біліп алады. Жігіті бар. Тіпті олған үйленуге ұсыныс жасаған болатын. Жанерке келісті әрине, бірақ
ата-анасы қарсы бола ма деп қорқып жүр. Біржан қарапайым отбасынан шыққан кедей жігіт. Біржан үйленуге ақша жинағаннан кейін ғана барып айтамыз деп шешкен болатын. Біржан анау полицейский жігіт пе? Почти. Дәмелі Жанеркенің жігітінің кез келген қосымша жұмыстан бас тартпайтын. Тіпті біраз уақытқа дейін детективті сериал түсіріліміндегі массовкада жұмыс істегенін айтып береді. Жолдас сержант, мен тұтқындамаңызшы. Мен ешқандай тәртіп бұзған жоқпын, шын айтам. Сержант? Ей, мен капитан емеспін бе? Біздің кино жұлдызымыз Біржан. Ал бұл Әлішер. Біздің бірге жүргенімізге скоро 2 апта болады. Ал брат, байқа, дәмелі пысық қыз, аузыңды аңқайтып кеткесін. Оны түсіндім аға. Ой, сенде. Түсінікті. Біржан сиомкадан кейін үстіндегі формасымен Жанеркеге барған болатын. Мүмкін сол кезде Рүстем оны көріп қалған шығар. Қарым қатынастар қалай еді? Өте жақсы. Екеу бірін-бірі қатты жақсы көретін. Біржан Жанерке үшін бәріне дайын болатын. Почти бәріне. Сонымен кеше қайда барыңдар? Шамамен 2 аптадай бұрын Жанеркенің ата-анасы іссапарға кеткенде, бәрі Жанеркенің үйіне жиналады. Олар Жанерке анасынан хабар келгенше уақыттарын көңілді өткізеді. Көріп қойған киномызға барып қойдық. Қызық болған екен шынымен де. Не болып қалды? Мамам, срочно бір документтерді жіберші деп жатыр. Контракт кеп кетеді деймін. Осы жұмысты жек көремше, мен ешкім сұраған жоқпын, істейсің ба, істемейсің ба деп. Может, мен өмір ағам сияқты акушер болғым келетін шығар. Кейде просто жоғалып кеткім келеді аяқ астынан. Оны ұйымдастыра аламыз. Не? Сүйем сені. Иә. Жақсы жаңалығым Жанерке аман. Ол қоз көрпешмен бірге қашып кеткен сияқты. Мен оны тірілердің қатарынан көріп отырған жоқпын. Нашар жаңалығым. Нұрай да Дәмелі де бір жанға хабарласа алмай отыр. Үйіндегілер де оны көрмегеніне бір апта болып дейді. Ол екеуі жақсы жасырынған сияқты. Оларды қайткенде де іздеп табуымыз керек, балам. Мен қызға қауіп төнгенін сезіп отырмын. Мен ашайын. Иә. Басқа-басқа, Зәкира дәл осы жігітті үйіне келеді деп ойлаған жоқ еді. Зәкираға Біржанның өзі келді. Айтар жаңалығы да қуанта қойған жоқ. Отырыңыз. Біржан құрылғы орнатып жатқанда, өзіне қарай ұшып келе жатқан көлікті байқамай қалғанын айтып берді. Ол сәл болмағанда машинаның астына түсе жаздайды. Оны тек құдіретті күшқаны құтқарып қалады. Біржан! Жанерке болмағанда, мен бұл жерде отырмас едім. Мен сен командировкаға барған фирманың өкілдерімен сөйлестім. Олар маған маршруттың парақшасын берді. Бәрі сәйкес келіп тұр. Сен қонған үйдің қожайынымен де сөйлестім, қонғаныңды растады. Охо, оперативні жұмыстайды екенсіз. Енді. Айтпақшы, ана Жанеркенің көргенің жайында бір идеям бар. Біржан,
бұл жерден ауасы қандай еді? Ауасы? А, тачкер етасыз ба? Е. Бір қалыпты норманы көрсетіп тұрған. Сен білесің бе? Е. Қатты. А, оттегінің жетіспеушілігінен галлюцинация болды ма деген версия болмай қалды енді. Ана Алтынайдың үйінде де ауасы қалыпты нормада. Біржан, сенің қалыңдығыңның соңғы кезде тастамай тағып жүретін бір заты бар ма? Әрине. Міне, Жанеркенің сыйлағаны, анасының көзінде көретін. Анасының көзінде көреді дейсің бе? Бірдеңе көріп тұрсыз ба? Иә. Екі қабатты ескі ғимарат. Жанында төрт қабатты ғимарат. Роддом ба? Әлде аурухана ма? Айдын балам, жақсылап есіңе сақтап ал. Бұл жерді қалай да іздеп тап. Шекеренді өтініп сұрап тұрсаңыз, я табуға тырысайын. Тәжірибелі із кесуші Айдын Закираның көзіне көрінген ғимаратты тез-ақ іздеп табады. Ол перзентхана екен. Айдын кіреберісте отыратын вахтер әйелмен сөйлесіп көргісі келеді. Қараңызшы, мына қызды бұрын көріп едіңіз? Ой, бұндай қызың мен талайын көріп жүрім ғой. Өмір Ерболатович главврач болғалы, мен осы жерде жұмыс жасаймын ғой. Өмір Ерболатович дейміз. Закираның баласына бұрынғы бас дәрігердің аты жөні таныс боп көрінеді. Ол интернеттен іздеп, қарт вахтердің Алтынайдың әкесі жайлы айтқанын түсінеді. Маған сол Өмір Ерболатович жайында айтып беріңізші. Ой, сондай көреген, салиқалы, сондай кіседі ғой. Бірақ масқара болғанда қызы оңбады ғой. Екі қабат болып қалды ғой біреуден. Тұра тұрыңыз, сіз Алтынай жайында айтып тұрсыз, ол тұрмысқа шыққаннан кейін босанған жоқ па еді? Ой, мен кетейін, кетейін, жұмысым бар. Закира Алтынайды қайтадан шақырып алды. Әкесімен түскен суретін көрген ол көз жасына еріп берді. Сосын 20 жылдан бері жанын қинап жүрген құпия жайында айтуға бекінді. Е? Сол әкем мені жалғыз өсірді. Ауқат отбасына жігітті өз тауып берді. Баймұрат ол кезде шетелде оқитын тұғын. Ал мен басқа жігітті жақсы көрдім. Сөйтіп жүргенде... Иә, сіз жүкті болып қалдыңыз. Иә, әкемнен барынша жасыруға тырыстым. Бірақ аборт жасатуға уақыт өтіп кетті. Қызының аяғы ауыр екенін білген әкесі қатты ренжейді. Кейін ашуы басылған соң, қызына оны асырауға көмектесуге уәде береді. Алтынай қатты қиналғанымен аман сау ұл бала босанады. Алайда ертеңіне баланы емізуге әкелетін медбикенің орнына палатаға Алтынайдың әкесі келіп, сәбидің шетінеп кеткенін жеткізеді. Баланың өлі туу синдромы дейді. Иә, ол кезде кең тараған синдром ғой. Иә.
Олым шетінеп кеткеннен кейін жігітімнің бетіне қарауға ұялдым. Баламызды аман алып қалмағаныма екеуміз екі жаққа кеттік. Сөйтіп амалсыз Баймұратқа тұрмысқа шықтым. Ол адал жар, жақсы әке болды. Бірақ шетінеген ұлымды үнемі ойлаумен болдым. Мынау сол кезде санитаркадан сұрап алған бирка еді. Олымның қолына тағылған. Олымның қалған жалғыз естелігі осы. Ой. Сіздің ұлыңыз тірі? Жоқ. Ол мүмкін емес. Әкем. Е? Әкем оны... Айдынның әңгімесінен Закираның ұққаны, Алтынайдың әкесі басқарған перзентханадағы қарт вахтер әйел бірдеңені жасырып қалған. Сондықтан Закира ұлына онымен тағы бір рет кездесіп көрді. Түсініңізші, біз Алтынайдың қызын іздеп жүрміз. Оған қауіп төніп тұр. Сіздің айтатын әңгімеңіздің арқасында біз оны аман алып қалуымыз мүмкін. Ол сол кезде өз баласы жаны ашитын болса қайда қалды? Ол баланың тағдыры қиын болды. Сіз сонда оның ұлы жайында біліп бедіңіз? Ол оны 20 жыл бойы өлдіге санап жүрді ғой. Илмир осыдан 20 жыл бұрын перзентхананың бас дәрігері баласыз ерлі-зайыптыларға өзінің жиен немересін асырап алуға апарып бер деген мойындайды. Өмір оған қызым ұятқа қалам деп қорқып, баланы өзінде қалдырудан бас тартты деп айтқан. Бақтер әйел бала енді мектепке барғанда асырап алған анасының қайтыс болғанын, асырап алған әкесі күйіктен ішіп кеткенін, байғыз баланы детдомға жөнелткенін айтып береді. Менің күйеуім болғанда мен Әлішерді өзім асырап алатын едім. Бірақ та менің ондай мүмкіндігім болған жоқ. Так, стоп. Сіз ол баланың атын Әлішер дедіңіз бе? Әлішер. Жоғалып кеткен Жанеркенің анасы осыдан 20 жыл бұрын ұл туғанын мойындайды. Алайда перзентхананың бас дәрігері болған қатал әкесі Алтынайға оны шетінеп кетті деп айтқан. Кейін Жанеркенің бір шешеден туған ағасы өзінің ең жақын құрбысының жігіті боп шыққан. Ол көлік апатынан кейін реанимацияда жатыр еді. Оның не айтары Жанеркенің жоғалуына қатысы құпияны ашып бере ала ма? Қызды тірі, аман сау күйінде табуға бола ма? Сіздің ұлыңыз тірі? Жоқ. Ол мүмкін емес. Дәрігерлер Әлішердің сәлден соң есін жиятынын айтады. Нұрай Жанеркенің бір шешеден туған ағасымен сөйлесу үшін ауруханаға асығады. Я? Нұрай, сен больницатасың ба? Осындамын. Қазір кіргізеді. Сосын бәрін сұрап алам. Жақсы. Ол авария жайында жаңа фактілер пайда болды. Ұятында. Сәлеметсіз бе? Халі қалай? Енді оянады. Әлшер, жаным мен естіп тұрсың ба? Мен танып тұрсың ба? Сен қазір ауруханадасың. Аварияға ұшыраған болатынсың. Есінде. Әлішер, сол күн түнде не болғанын және Жанеркенің сенің машинаңда не істеп отырғанын айтып бере аласың ба? Орындықтан оның бір тал шашы табылды. ДНК-сына сәйкес келіп тұр. Жанерке? Ол тірі ме? Оны сенен сұрайын деп едік. Сол күн түнде не болып еді?
Әлішер остан жарты жыл бұрын өзін асырап алған әкесін көріп қалғанын айтып береді. Ол мас күйінде Әлішерге туған анасының тірі екенін, қазірде ауқатты әйел екенін айтып беріпті. Алтай апай, сәлеметсіз бе? Мен... Қайырлы күн. Сауда жөнінде ұсынысыңыз болса, каталыңызды почтаға жіберіңіз. Адресіміз сайтта бар. Әнерке, қызым, мен шықтым. Тәттілдер алайын ба жолдан? Әлішер анасы қызын көбірек жақсы көретіндіктен өзін тастап кеткеніне көзін жеткізеді. Остан соң оларға деген өкпесі ұлғайып, екеуінен кек алмақ болады. Сосын Жанеркеге жақындау үшін оның ең жақын құрбысымен кездесе бастайды. Біржан Жанеркені ұрлап әкетуді ұйымдастырып берем деген кезде Әлішердің жоспары пісіп жетіледі. Ол ұрланған қыз үшін шешесінен ақша талап етіп, оны жасаған Жанеркенің ғашығы кедей отбасынан шыққан Біржан етіп көрсеткісі келеді. Сол себепті Әлішер Жанеркенің үйіне келгенде кірер шығар есіктің бәрін есінде сақтап алуға тырысады. Сол күні Жанеркенің терезесінің тұсына жасырынып қалған Әлішер қыздың бөлмеде жалғыз қалуын күтеді. Жанерке, Жанерке. Қызды көлігіне апарып салған Әлішер бөлмеге қайта оралып, шкафқа жасырынып қалады. Ол Жанеркені біреу ұрлап әкетті деп ойлап қалмасын дейді. Сөйтіп, Жанеркенің ата-анасы есікті ашып, қызының жоқ екенін көре сала, бөлменің есігін ашық тастап кеткен сәтін күтеді. Сосын олар кетіп қалған соң бөлмеден шығып кетеді. Сұмырай, шексірдің сонда сен мені пайдаланып кеттің бе? Білмелі. Оң қолың баман қалған, қаз оны мен өзім сындырам. Тыныш, тыныш, тыныш. Оны кейін сөйлесеміз. Кетсін шығар. Әлішер, біз Жанеркені іздеп табуымыз керек. Сол күні түнде не болып еді? Кешкілік жиыннан кейін барлығымыз көше аралап шыққан болатынбыз. Содан бері оны көрген емеспін. Түсінікті. Жарайды, рахмет, сау болыңыз. Бұл баницаға да Жанерке ұқсайтын қыз түспепті. Онда іздестіру аймағын кеңейтеміз. Машинадан оның қаны табылған жоқ. Демек ол қатты зардап шекпеген. Шок алған күйінде авария болған жерден алыстап кетіп, кейіннен есінен танып қалуы мүмкін ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Онда мен облыстық больницаларға хабарласып көрейін. Так, облыстық больница. Қазір. Қайырлы күн, сіздерге бір апта төңірегінде 18 жастағы бір қыз түскен жоқ па? Немене? Иә, жақсы, иә. Қазір барам. Рахмет. Иә. Сол сияқты. Тірі екен, бірақ комада. Бәрі дәмді екен. Алтынайға рахмет. Көмегіміз үшін ақшасын аямағанымен қоймай, енді тәттілерді беріп жүр. Әйтпақша, Жанеркенің жағдайы қалай? Тәуір боп қалды дейді. Дәрігерлердің өздері
аман қалғанына таң қалыпты. Айтпақшы, Нұрай бүгін сонда барып келуге кетті. Қалайсыздар? Кел, Нұрай. Жанерке сіздерге сәлем айтты. Және видео жолдау жолдап жіберді. Қараңыздар. Закира тәте, мен құтқарып алғаныңыз үшін сізге көп рахмет. Тағы айтарым, есімде қалғаны, мен әке-шешеммен де, Біржанмен де ана өмірде жүріп сөйлесіп жүрген секілді болдым. Бірақ қалай түсіндірерім білмеймін. Бәлкім сіз ол жағын білерсіз. Әнеке, көрдіңіздер ме? Комада жатқанда елес көру ол оттегінің жетіспеушілігінен болады. Ал жарайды. Бірақ оны сен өзіңді көрдім деген жоқсың ба? Мен сіздерге басты жаңалықты айтуды ұмытып кеттім ғой. Айтпақшы, Жанеркенің ата-анасы Біржан мен Жанеркеге батасын беріпті. Енді олар үйленеміз деп шешті. Жақсы болды. Айтпақшы, Алтынай полициядағы арызын не үшін қайтарып алған? Алишер өз қателігін мойындап, анасы мен қарындасынан кешірім сұрады. Ал олар оны кешірді. Бұл жігіт бала кезінде лайықты жазасын алған. Татуласқандар жақсы болды. Енді оларды алда жақсы болашақ күтіп тұр. Я, оныңыз рас. Алтынай оны өзінің компаниясына ұзақ мерзімге жұмыс қалыпты. Қысқасы бәрі хэппи-эндпен аяқталды дейсіздер ғой. Айтпақшы, Нұрай, алдында субота күнгі кездесуің қалай еді? Мен ол күні бара алмадым. Өйткені менің құрбым мені психолог ретінде шақырды. Сол үшін құрбымнан бас тарта алмадым. Ай-ай-ай, Нұрай, байқаш. Осы сен жұмыс, жұмыс деп жүргенде, отырып қалған кәрі қыз болып қалмаш. Айдын, өзіңе қарап алшы. Қараймыз мен.